Менің атым Құрман Нұрай, менің таңдау пәнім геомат, қаңтар аптада жинаған балым 134. Вау! Мен 30 қаңтар күні таңғы 9-да тапсырдым. Ол датаны бізге осы 140 офлайн центрі ең ыңғайлы даталардың бірі деп ұсынған болатын. Сондықтан да осы датаны таңдауға бел будым. Бірін қалған кезде, ол күні бізде 140 болды. Мен мектепке бармай, сол 140 қосымшасына келдім. Кейіннен үйге барғаннан кейін ештеңе жасамай, жай ғана миымды тынықтырып, демалып, ертеңгі күнге дайындалдым деп айтсам да болады. Қалай демалып болады? Мен жалпы қалай айтсам екен, кеңістікті жинау мен үшін демалыс болып саналады. Сондықтан да кішкене өзімнің бөлмемді реттестіріп, ертеңге ертерек өзім сөмкемді дайындап деген сияқты. Сондықтан тағы да басқа дұғамды оқып деген сияқты өзімді моральный сабырға келтіріп, ертеңгі күнге солай дайындалған болатын. Мен ұбытыға кірмес бұрын ешқандай да оңғындай оқыға болған жоқ. Барлығы дұрыс болды. Және мен онда ешқандай телефон алып кіруге, шпаргалка алып кіруге тырысқан жоқпын, сондықтан да барлығы таза өтті. Сенің алдында басқа балдар? Жоқ, менің алдында ондай оқиға болған жоқ. Мен тек қана өзімнің жаңағы жеке куәлігімді, одан кейін бір қалам, сосын су алып кірдім. Шоколад алып кірмедім, себебі мен ол кезде қобалжыған кезде кішкене табетін болған жоқ. Менде бірінші аудитория 17-ші орын болды. Қорқыныш болды? Басында қорқыныш болды, бірақ тест жасау барысында мен аса қорққан жоқпын. Себебі тестті бастадым, және сұрақтарды бір көзбен шолып өткен кезде, мен білетін, мен дайындалған сұрақтар екенін көрген кезде, бірден ол қорқыныш сезімі басылып қалды. Мен тест-центрдің өзінің ұсынатын реттілігімен бастадым. Бірінші тарих пәнінен бастадым. Одан кейін оқу сауаттылығы, сосын мат сауаттылық, сосын математика мен географияны кезектесіп жасаған болатын. Мен үшін математикадан 2-3 есеп қиындық туғызды. Себебі біз әлі геометрия программасын толығымен бастамаған болатынбыз. Сондықтан да кейбір есептер кішкене қиыншылық туғызды. Бірақ та варианттармен жұмыс жасау арқасында мен олардың жауабын тауып алдым. Окей. Мынандай бір сұрақ болатын, мен сырым дату деген. Сырым датуда бірінші сұрақтар келген мүмкін да, кейбір оқушылар. Сізде сондай бір темадан келген бірінші тақырыптар болды ма? Бірінші сұрақтар. Менде жоқ, ондай сұрақтар болған жоқ. Бүкіл келген 140 сұрақтың бәрі 140 түрлі болды. 140 түрлі. Етіп айта алмаймын. Мысалы географиядан атмосфера тақырыбынан сұрақтар 4-5 сұрақ қайталанып келген болатын, бірақ та басқа тарих, математика пәндерінде ондай болған жоқ. Ең есімде қалған сұрақ ол математикадағы цилиндр туралы есеп болған, себебі мен оған өте көп уақытымды құртып қойдым, бірақ та соңында жауабын тапқан кезде бірден тестті аяқтау деген кнопканы басып қатты қуанған болатын. 1 сағаттан кейінгі 3 минутты мен сыртқа шығып келу үшін қолдандым. Келесі 3 минутты мен кішкене көзімді тынықтыру үшін қолдандым да. Ал соңында мен демалысқа шыққан жоқпын. Тарихтан 19, оқу сауаттылығынан 9, математикалық сауаттылықтан 10, математика мен географиядан 48, екеуінен де бірдей. Мен шамамен 3 сағат 10 минуттың шамасында тапсырдым. Менде қызық оқиға болған, сол мен калькуляторды ашып қойып, өзімнің балымды санап отқан болатынмын, әр пәннен қосып есептеп. Сол кезде мен есептеуіммен 128 балл шығу керек болған. Бірақтан 134 көрген кезде, иә, сөзсіз қатты қуанышты болдым. Математикадан 2 қате, географиядан 2 қате болды. Математикадан бір тригонометриялық есепте көп жауапты да мен қате жібердім деп ойлаймын. Варианттарын дұрыс белгілемеген болармын. Ал географиядан да сондай сұрақ болды. Көп жауаптылардан көбінесе қате кеткен болатын. Ең бірінші әрине де ол еңбек және дисциплина. Сонымен қатар ол менің тек қана менің емес, ол мұғалімдермен кураторлардың арқасы деп ойлаймын. Себебі олар бізді осы қаңтар ұбытаға дайындады, қосымша сабақтар өткізді. Көптеген, мысалға, геометрияны біз әлі бастамаған болсақ та, қосымша есептер
беріп, соны талдап жүрген болатынбыз. Сондықтан да осы біріншіден 140-тың ұжымына алғыс айтқым келеді. Ендігі нағыз ұпытыдағы мақсат ол 140 балл. Жалпы қаңтар ұпытыға кіргенде қобал жымаңдар деп айтқым келеді, себебі ол бір мәзетте пробный тест сияқты өтіп кетеді. Сонымен қатар менің ойымша қаңтар ұбыты ол пробный сияқты болғандықтан да ол жеңіл, сосын ары қарай одан да қатты екесе оқу керек деп ойлаймын. Сол үшін аз алсаңдар да көп алсаңдар да жасымай оқуды жалғастыру керек. Сіздермен болғанмен Құрманрай, келесі кездескенше келесі жолы нағыз ұбыты жолымен бөлісетін боламын.